Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламдың Салаба ибн Абдуррахман деген сахаба. Кейде біз бір қылмыш қылып қойып, ұмытып қоямыз да, еш нәрсе болмаған сияқты. Сахабалардан үлгі ала тұрған болсақ, Салаба ибн Абдуррахман деген сахаба, аты Салаба, Абдуррахманның баласы. Пайғамбарға дайым қызмат қылған, қандай бақытлы адам. Пайғамбардың қызматында тұрады. Емне болса. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Salaba ibn Abdurrahman'dı. Falan жерге барып bir neseni alып келді, bir işke жұмсайды. Бірақ сахаба бенде, чеки сүт емген. Жолда бара жатқанда bir мұсылманды, bir сахабаның аялы ғұсыл қылып жатыр, жуынып атыптыр. Шайтан азғырып ошаны қарап қалады. Жуынып жатқан аялдың ауратына тегіліп қарап, жуынып бүткенше қарап тұрып қалады. Бірақ жуынып бүткеннен кейін Пайғамбар мені işке жөнелтті. Азыр Пайғамбар алейхиссалам жанына барса, мен барғанға чейин Жабраил алейхиссаламға келіп, менің қылған қылық жоғырығымды, арам нәрсеге қарап қойғанымды Пайғамбарға айтып қойса, мен қантып Пайғамбардың жүзіне қараймын дейді. Шерменде болдым, ұят болдым дейді. Қияматта Аллах Тағаланың астында емес, бұл жерде Пайғамбардың алдында Пайғамбардың жүзіне қандай қараймын дейді дағын. Ошонан кетіп Мекке менен Мадинаның арасында bir тоғдың арасында келбей қояды. 40 күн жоқ. 40 күннен кейін Жабраил алейхиссалам, "Я Мухаммад, үмметіңнен біреусі екі тоғдың арасында жалбарып ошол жерде жатады. Эмне болду?" дейді. Пайғамбар алейхиссалам Hazreti Umar менен Salman el-Farsini tez барғыладағын екі тоғдың арасында қиналып, жаратқанға жалбарып жатқан Салабаны алып келгіле дейді. Hazreti Umar менен Salman іздеп келсе, жоқ. Ошол жерде мал бағып жүрген біреуден сұрайды. Бұл жерде бір чочыр адам көрдің бе десе, дозоқтан қорқып илаған, бейішті үміт қылғанды сұрап жатасыңар дейді. Ал кім десе, күніге түнде, күн отырған кезде таң атқыча шығып, "Аллахум ажирни минан нар", Аллахым мені дозоқтан сақта деп, таң атқыча илаған біреу бар дейді. Ова жайын көрсетілді дейді. Hazreti Umar менен Salman el-Farsi келеді дағын, құшақтап жүр десе, "Пайғамбар менің қылық жорығымды сілерге айтты ғой" дейді. Расулла менің емне қылғанымды сілерге айтты ғой десе, "Жоқ, Расулла ешнәрсе деген жоқ, сені алып кел" деді дейді. Мадинаға алып келген кезде Пайғамбардың жүзіне қарай алмайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен көрішкеннен кейін келіп үйінде bir жұмача жатады. Пайғамбар Салаба келгеннен бері көрінбейді десе, Салаба қатты ауырып жатады дейді. Пайғамбар зияратына келіп, Салабаның башын құшағына көтерген кезде жүзін алып қашады. Пайғамбар, "Ей Салаба, не үшін жүзіңді менен алып қашасың" десе, "Я Расулалла, бұл жүз" дейді. "Күнөөгө толған жүз" дейді. "Күнөө қылған күнөкөр жүз қантип сіздің көкірегіңізге баш қойсын" дейді. Жүзін тартады. Bir ошол кезде "Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух" калима-и шахаданы айтып жан береді. Жан бергеннен кейін урматтуу мусулман bir туған Пайғамбар ғусул қылдырды, кепинге алды. Жаназасын оқығаннан кейін сахабалар birinci жолы көрдік. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жаназадан кейін Салабаны жаназасын ұзатқан кезде бұтын ұшы менен жүрді дейді Расулалла саллаллаху алейхи вассалам. Сахабалар таң қалып, "Я Расулалла, жан береді" Пайғамбар Салабадан сұрады. "Жүзіңді ғой менен алып қашасың. Үмітің емне" десе, "Алланың рахматын үміт қыламын. Алланың кешірімін үміт қыламын" деді. Жабраил алейхиссалам түсіп, "Ey Muhammed, бұл бенден" деді. "Егер жер толған күнөө менен келсе, андан кененирээк рахмат менен күтіп алам" деп Аллах Таала хабар берді дейді. Пайғамбардан, "Я Расулалла, жаназадан кейін не үшін бұтыңыздың ұшы менен жүрдіңіз" десе, "Періштелер ошончо көп түшті жаназаға" дейді. "Бұт қойорға жай таппай қалдым" дейді. Урматтуу мусулман bir туған. Күллү ибн адам хаттаун ва хайрул хаттаина таввабун. Бардық адам баласы қата қылушы. Қата қылғандардың ең жақсысы қатасын мойнына алып тауба қылғандар. Сенің қатаң жоқ пу? Менің қатам жоқ пу? Келгіле, жаратқанға жалба, тауба қылалы, таубаның, истигфардың қабыл бола тұрған кезінде жеріндесіңер.